assalomu alaykumlar бүгінгі лекциямызда tekoridan қарақалпақ dasturlar тілінде функционал шекленген лексиканың қолдануы деген тема бойынша мағлұматтар береміз тілінде функционал шекленген лексиканың қолдану хoлатлары ұшырасады онда яғни ауызек сөйлеу тілінің бірліклері қысы жазы қой баққан басынан тора қаққан басынан тора қағу маңайыма қотырылақ бермедің қотырылақ жетім қалып шарға болды бойларым дегенде шарға сөзін қолдануы Мести ғана қарныңа еек қолыменен сабалап мәзім майрам болады деген мес сөзінің қолдануы қолын жайған әпәнді неғып жүр мына қалаңда дегенде әпәнді сөздеріің қолдану қалаты бұл ек сөйлеу тілінің бірліктері болып табылады яғни бұл жерде қоторалақ сөзі арқалы ғаһарманның жарлылығы ешқандай мал дүниесінің жоқлығы ұнатылса шарға сөзі арқылы өз уақытында иә ауқатланбағандығы үшін оның физиологиялық жақтан бойының да өспей қалғандығы назарда тұтылыатыр әпенді сөзінің де біздің халқымыздың тілінде тіленшілік етуменен күн көруші адам мәнісінде қолдану жағдайлары бар сондай ақ ауызекі сөйлеу тілі бұнан басқа да көптеген сөздерде мысалдарда қолданғандығын көреміз қарынан қар, айза қар ұла іледі деген қар қары деген сөз яғни ескі дәуірде қол дегенді білдіретін сөз ауызекі сөйлеу тілінде қолданылатұғын бұндай мысалдарды көптеп келтіре беруге болады булгаризмдердің қолданы алатылары яғни тұрпайы әм мәдениетсыз сөздер сөгіс ем қарғыс сөздердің де бұл функционалды шектенген лексикаға кіреді дәстүрларіміздың тілінде бұлар бұндай сөздердің де қолданғандығын көреміз атаңанәеәшір жлемееңсаумсаң дейді атаәе бақты қара болғыр саллалар дегенде бақытты қара болғырағысар шыдам бермей дұшпандарға өкпелері осылғай өкпесі осылу атың ұрып етпе салларын жара қайткейіңе тезден маңлай қара маңай қара сөзінің қолданып алатын бұлардан басқа да сондай әдеби тілдің нормаларына жауап бермейтұғын мәдениятсыз Сөзлер, қарғыслар сөгістер белгілі дәрежеде ә, дәстүрларымыздың тілінде ұшырасады сондай ақ функционал шектенген лексиканың үшінші топарына бұл диалектизмдер кіреді яғни белгілі бір диалектиза ә, жасаушылардың тілінде қолданылатұғын лума халық тілінде ондай жұмсалмайтұғын ә, диалектизмдерді көрсетуге болады бұлар лексика фонетикалық диалектизмдер лексика грамматикалық диалектизмдер һәм лексикалық диалектизмдер болып бөлінеді лексика фонетикалық диалектизмдерде демек de әдеби тілдегі салыстырғанда ә, бір болмаса екісесінде өзгешеліктер болады мәселен сауалға жауап беруге сорау емес сауал түрінде қолданғандығын көреміз қойып істің оңкесін дейді сөз яғни өзге деген басқа өзге деген мәнінде өңге түрінде қолданғандығын өз көреміз өзгеге салыстырғанда бір фонеманың өзгеріп тұрғандығы өңге болса берман қарар қарап кіргізбе яғни өзге болса бермен қарай кіргізбе деген мәнісінде бұлардан басқа да лексика фонетикалық диалектизмдерге тағам татпай тағам сөз тағам формасында қолдануға олады жеріне байды жетірді жетірді елдіге жасың жеткенде елуге емес елдіге түрінде қолданып атырпты қабырғамды сеткенмен дейді сөткенмен деген сөз сеткенмен түрінде қолдану алатыары қолдану алатыары бар енді лексико грамматикалық диалектизмдерде белгілі бір грамматикалық формаларда өзгешелік болады мәселен азымшық емес сынтақты азымшық түрінде қолданып алады аз емес деген мәнді сондай ақ қайғы менен ішім толды пұшманға дейді пұшайман деген пұшман түрінде қолданып атырпты гүлайымдай гүлайым ашулы қасына кепті дегенде кепті келіптінің орнына кепті түрінде қолданып атырды кепсең келпсең деген кепсең түрінде қолданып атырты кеатқан түрінде киятырған сөзі киятқан түрінде қолданып атырты демек бұндай лексика грамматикалық диалектизмдерде дәстанларда көпләп ұшырасады үшінші топарына лексикалық диалектизмдер кереді. шұғыл сөзге ермед дейді өтірік сөзге жалған сөзге деген шұғыл түрінде қолдануа болады елден ерек болуға қырқ қызы менен айым. деген мысалда ерек сөзі бөлек елден ұзақ бөлек жасауға деген мәнілерде қолданып жатырыы ерек сөзі әшир менен аманқұл деген қақай бар еді қахай сөзінің қолданы қалаты бұл бойдақ деген мәнді бұларғада басқа да ақпұшта да етік қарақалпақ тілінің құбыла диалектіне тән болған сөз ақпұшта да етік дедік деген сөзі лексикалық диалектизм дейді сипатында арманы тілегі дегені бұлардан басқа да озал бастан мені көзге ілмедің озал деген әемге әуелге деген мәнілерде жұмсалатұғын сөз қоналқа қоналқа етіп қонаққа қой семізін сойдырды дегенде қоналқа деген сөз яғни бір күн бұрын қонаққа келген адамдарға сойылатын сойыстықтың аты киіктің етін паршалап жақсылап кабаееді дейді паршалап құбыла диалектті қолданады майдалап кесіп деген мәнілерде жұмсалатқан сөздер демек осындай диалект лексикалық диалектизмдерде дәтлардың тілінде көптеп ұшырасады да келесі функционал шектелген лексиканың келесі түрі бұл кәсіптік лексика белгілі бір кәсіпке байланысты тебінгілер тозады тебінгі деген. Сулық шайнап ауызларын ашады. ашадытумаған туды сойдырып өкпесіменен қақтырды у сөзін қолдануы жібектен жона көйлекше әбден сәллеп салады жона көйлекше демек бұл мал шаруашылығына байланысты қолданылатығын сол мал шаруашылығына байланысты бұйымдардың атамаларымен байланысты кәсіптік сөздердің қолдану алатылары бедеу ақ баслы сабат атан тағы басқа сөздерді кір көрсетуге болады енді сондай ақ ә, ә, ұсташылық кәсібіне байланысты диқаншылық кәсібіне байланысты сөздердің де қолдану бар суға қандыру атау бақша дақыл жерді сүрдіру терек егу соған мысалдардан көруге болады енді демек ұлма жұмақластырып айтқанда функционал шектенген лексикаға біріншіден ауызекі сөйлеу тілінің бірліклері булгаризмлер кәсіптік лексика диалектизмдер барбаризмдер кіреді енді барбаризмдер бұл фоллорлық дәстүрлардың тілінде ондай ұшыраспайды ол соңғы уақыттары европа тілдерінен сөздердің келіп кіруіменен ә, көбірек қолданылатын көреміз дәстүрлардың тілінде ондай ұшраспайды бүгінгі лекциямыз бойынша қысқаша мағлuматтар осылардан иборат